Үкімет 2020-2025 жылдарға арналған Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жаңа жобасын мақұлдады. Ондағы басты шарт қазақстандықтардың табыс деңгейі болмақ. Жалпы Нұрлы жер тұрғын үй коммуналдық даму мемлекеттік бағдарламасы жүзеге асқан 2 жыл ішінде баспана құрылысына түрлі қаржы көздерінен 3,3 триллион теңге инвестиция салынған. Еліміз бойынша 2 жылда 300 мың отбасы үйлі болған. 33,5 миллион шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Осы бағдарламада алғаш рет көп балалы отбасылар мен жұмыс істейтін жастарға арнап жалдамалы үй салынды. Табысы төмен отбасыларына жеңілдетілген ипотека мен құрылыс компанияларына субсидия берілді. Бұл бұрын болмаған жаңа механизмдер. 10 айдың қорытындысы бойынша өңірлерге 59,3 миллиард теңге аударылған. Оның 96% игерілген. Дегенмен бағдарламаны іске асыра алмай отырған аймақтар бар. Түркістан, Батыс Қазақстан, Қарағанды облыстарында қаражаттың игерілу көрсеткіші төмен. Сот процестері мен жобалау сметалық құжаттаманың түзетілуіне байланысты бір қатар өңірлер бөлінген қаражатты жылдың соңына дейін қайтаруды жоспарлануда. Сатып алусыз жалға берілетін тұрғын үй бойынша жобаларды іске асыру кезінде Павлодар, Маңғыстау, Атырау облыстарының әкімдіктері бөлінген қаражатты толық игермеді. Бақытты отбасы бағдарламасы жалғасады. Кезекте тұрған көп балалы, толық емес отбасылары, мүгедек баласы барлар осы бағдарлама арқылы алады. Ал 5-20-25 бағдарламасы бойынша әскери қызметкерлер, мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттегілер әкімдіктің кредиттік баспанасына үміткер бола алады. 148,5 мың теңгеден жоғары табысы бар қазақстандықтар баспана алу үшін Баспана Хит, Орда, Свой дом секілді нарықтық бағдарламаларға қатыса алады. Біз ағымдағы жылдың қорытындысы бойынша 13 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беруіміз қажет. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің сайлау алды бағдарламасы мен халыққа жолдауында қолданыстағы тұрғын үй бағдарламаны бірыңғай тұрғын үй саясаты аясында біріктіріп, 2025 дейінгі Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Сонымен қатар мемлекет басшысы халықты ауызсумен қамтамасыз етудің маңыздылығын атап өтті. Бағдарлама жобасының негізгі мақсаты үйдің қолжетімділігін арттыру. Құжатта әрбір қазақстандыққа тұрғын үй мәселесін өзінің табыс деңгейіне қарай шешуге мүмкіндік беру көзделген. Бұл ретте мемлекет тарапынан қолдауға мұқтаж әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтарға басымдық беріледі. 526 мың адам үй кезегінде тұр. Күнкөріс деңгейі төмен отбасыларына арендалық үй салуға болады. Бағдарламаның жаңа жобасы жыл соңына дейін қабылдануы тиіс. Аслан Иса, Ақсәуле Байменшина, Марат Диханбаев, хабар 24.